Армардақты ағайын, қайырлы күн, жайық елі. Сіздермен бірге тікелей эфирде танымдық сазды Күншуақ бағдарламасы. Эфир тізгіншісі Назгүл Пахман. Бейсенбінің берекелі күні сіздерге жақсылыға келсін, жоспарлаған істеріңіз оң шешімін тапсын. Ал біз кезекті әуезді әнге берсек, төл арна қосулы болсын. Адам неге ойға бәрін жияды? Бір басына солар қалай сияды? Түсінбесем түсінбей-ақ қояйын. Ғажап, бірақ
Ғумаровтың қиялы деп. Ақын Айтқали Нәріков, ғаламат суретші Сәкен Ғумаровтың шығармашылығына тамсанған. Бүгін театр қайраткері, журналист, суретші Сәкен Нәжмиден ұлының туғанына 85 жыл толып отыр. Өнер мен жан әлемі жұмбақ пен тылсымға толы. Қылқалам шеберінің өмірі мен шығармашылығы жөнінде ақпарат беретін бүгінгі студия қонақтарымен сіздерді таныстырып өтсем, Жанболат Мұханғалиев Жүсіпұлы, Сәкен Ғұмаров музей үйінің меңгерушісі, сонымен қатар Шаймардан Шоңыраев Рамазанұлы, Сәкен Ғұмаров көркемсурет мектебінің директоры, және Жамбыл Нұғманов Нұртасұлы, Сәкен Ғұмаровтың немере інісі. Құрметті қонақтар, бүгінгі студиямызға қош келдіңіздер. Жалпы көңіл-күйлеріңіз қалай? Енді осы белгілі қайраткер, қылғалам шебері Сәкен Ғұмаровтың туғанына 85 жыл толды деп айтып жатырмыз. Жалпы осы суретшінің шығармашылығын насихаттап жүрген сіздер үшін бұл айтулы мереке десек қателеспейміз ғой. Жалпы сіз қызмет етіп жүрген киелі мекен өн бойына үлкен тарих пен мәдениетті тұтастырып тұр. Енді осы музей қоры жөнінде өзіңіз айтып кетсеңіз, жалпы суретшінің қылғалам шеберінің қанша, қандай туындылары сақтаулы? Жақсы, рахмет. Мына енді айта кетсек, бүгінгі күні сол мынау тума талант иесі Сәкен Ғұмаровтың туылғанына 85 жыл толып отыр. Ол енді әр жылдары туған күнде біз тойлап келеміз, дегенмен де бұл енді ерекше, өйткені сол кісінің әлемге әйгілі болған уақытынан бастап оны бүкіл әлем білет деп есептейміз. Енді біздің музейге келетін болсақ, музейді музей 1995 жылы ашылды. Өйткені ол кісінің сол қазіргі біздің тұрған қызмет істеп жатқан музейіміз бұрын сол Сәкен ағамыздың шеберханасы болған. Оның өзі тірі кезінде жұмыс жасаған. Ол енді небәрі 4 жылға уақыт, 4 жылдай ол әлемге әйгілі болып көріне білді. Енді әттен айдеймыз, оның деген өмір жасы ұзақ болмады. Ұзақ болған келіп, қазір уақытқа дейін болса, үлкен деңгейде, шет елдерде кеңінен танылар ет, әлі де көрінер ет. Дегенмен де 4 жылдың өзінде де ол үлкен жұмыс жасап кеткен кісі. Ол енді өмір баянынан бәрі білет, жақсы таныс. Айтып кетті қой енді, 1937 жылы осы 3-ші ақпанда мынау соғыстың алдында, мынау репрессия жылдары сол кездері білесіздер, қиын қыстау уақытта дүние келген. Ол енді егіз дүниеге келді, оның сыңары болды Мария деген апайымыз. Ол да сол 1937 жылы сол оның алдында да негізі оның енді бәрі ақиқат қой айтылады, оның енді өзінің туған әкесі сол қазіргі Нәжмиден атында бол жоғы Сәкен ағамыз. Соның туған інісі Мұхамбетжан мына Қазақстанға осы мәдени қайраткері, көп театрлар құрған осы актер, режиссер көрнекті сол кісінің туған баласы. Сол әкеден дарыған қасиет болу керек. Сол әкеден дарыған қасиеттер болу керек. Олар енді үлгілі семья, өте сондай актерлық қасиеті, өте режиссерлық қасиеті өте жоғары. Өзің білесіздер енді ең бірінші сол кезде өзінің мынау Москвада, Ленинградта оқыған, оны бәрі таныс біледі. Ол кезде 64-ші жылдары, 63-ші жылдары ол Москваға оқу деген екінің бірінің қолынан келмейді. Ол кезде Ленинградта оқыған, сол оқуымен осында келгеннен кейін мынау Островский атындағы драма театрда жұмыс жасаған актер режиссер болды. Сонымен бірге ең бірінші жақсы білесіздер осы телестудия ашылған кезде ең бірінші режиссер сол кісі болған. Оның енді бейне баяндары бар, көрсетілген әртүрлі өзінің сұхбаттары бар айтылған сол кездегі. Ал ең бірінші осында наурыз тойланар кезде ең бірінші басқасында болған кісі. Сол наурыз біздегі деген жылан жылы тойланды ғой 89-да. 89-да ол жылан жылына байланысты өзінің картиналары бар салған. Жылан жылы наурыз деген. Ол ақырсы әр жылан жылында бір датылы жыл болады екен. 1905 жылы көтерілістің бастамасы, 1917 жылы революция, 1945 жылы, 1941 жылы, мысалы деген соғыстың бастан әр жылдарында, датылы жылдарда билік біткен. Енді 89 жылы
анда жазған, мысалы, қысырдың, мысалы, күйреуіне тап болып келді. Бәріне сол жылан-жылында келіп тұр. Сонымен қатар көрсу белгіленген ғой, біздің көрсу белгіленген, мына батыстың көрсу белгіленген, оның енді картинасын қараса үлкен мағыналық бар, сосын енді ол айтып кетті ғой, біздер енді мақтанышпен айта аламыз, біздің осы батыс өңірде, соның ішінде Оралда тек суретшінің шығармашылығына арналған жалғыз музей бізде. Сәкен Омар атындағы музей үйі. Басқа еш жерде жоқ. Өйткені бұл әлемге әйгілі, оның қолтаңбасы қайталанбайтын, мысалы, ең жаңа-жаңа артынан ұрпақ кетір, соның ізін басар ұрпақтар. Енді айтып кеттік, сол қайтқан жылдан кейін осы Сәкен Омар атындағы өнер мектебі бар, ашылды. Сонымен бе Сәкен Омар атындағы қор бар. Сон бізге енді бізде 30 шақты картинасы бар. Біздің қорда, жалпылама музейде бәріне қойғанда. Енді оныңда бір 20 шақты картинасының кезінде көп еңбек сіңірген сол музей ашуға бұрын сол өлкетанудың директоры болған, қазір деген өлкетанушы Сара Есқайырқызы Танабаева деген көп жылдар сол өлкетануға директор болды. Сол кісінің еңбегі зор. Сол кезде дейді, айтуы бойынша 20 картинасын Сәкен ағайдан сатып алған. 20 картинаны 20 мың сомға сатып алған. Сол кезде акиматтан үлкен ақша. Сен қарасаңыз 20 мың сол кезде 4 машина. Мына қарасаңыз 4 машина екен. Сондай соның бастауымен сол кісінің сатып алуының арқасында картиналар онан кейін 10 шақты картинасын деген өзінің отбасынан алып сол бағытында ашылып кетті музей. Өткен үлкен жоғарыда. Енді оны бәрі де таныс біледі ғой. Оның бірінші көрінуі сол Украина еліне барып, сонан таныла бастады. Соны танылып, сонан көрініп, енді екінші жағына мен айтсам да артық та өтпейді. Осы елбасының сол Украина жеріне барғанда көріп, сонан өзі осы елге келгеннен кейін осы Оралдан соны ұйымдастырып, Оралға мен барам, сол кісінің көрмесін әзірлеп қойыңдар деп өзі келіп көріп, өзі таңғалған елбасы. Елбасы келгеннен кейін, елбасы көрінгеннен кейін президент ол кезде. Онан кейін барып уже біздің елге танымал болған деген мына орын беріп шеберхананы. Соның арқасында жоғары көрінді деп есептеймін. Өзі тірі кезінде 40-қа жуық сол не ұйымдастырған көрмесін. Енді біздер деген мына екі картинасын алып келдік. Қарасаңыздар, картинаға егер адам бұл картинаны экскурсия алмаса, егер түсіндірмесе, бұны оның суреттерін түсіну қиын. Көп адам түсінбейді. Өйткені ол да айтқан, ол абстракция. Өйткені өзі де айтқан ғой, мен деген кісінің бетін салмаймын деп көрмейді. Ішкі жан дүниесіне өлемін. Ішкі жан дүниесіне өлемін. Өйткені біздер қарасақ дейді, мына 10 кісі тұратын болса қатарынан, 10 кісі қарағанда бәрі бірдей, керемет сыртынан қарасаң. А олардың ішкі дүниесі, мінездері әртүрлі. Олардың деген кей адам мейірімді болуы мүмкін, кей адам қатыгез болуы мүмкін. Сол соларды олар сурет арқылы, картина арқылы тұжырымдағанда жақсы адамдарды жақсы құстарға, жақсы аңдарға теңейді де, егер мына қатыгез адамдарды біртүрлі мына бізге белгісіз құбыжықтарға ішіне салып теңей ме, сол бағытында көрсете біледі. Оның картиналары өте құпия күйінде философиялық не көп жатыр ішінде. Жақсы. Енді Шаймардан Рамазанұлы, сізге де сөз кезегін берсек, осы өнер майталманының есімі берілген мектепте Сәкен Ғұмаровтың есімі қаншалықты насихатталады? Осы мектеп жөнінде де ақпарат біле отырайық. Рахмет. Бізде Сәкен ағамызбен 93-94 жылы, 80 жылдың аяғы, 90 жылдың басында ол кісі осы Оралда суретші ретінде танымал болды. 93-94 жылдары Сәкен Сейфуллин атындағы мектеп-интернаттың жанынан өнер мектебі ашылды. Мен соны меңгеруші болдым. Сол кезде жас суретшілер мен жаңа сазгерлерді біздер тәрбиелеп бастадық, оқыта бастадық. Енді суретші ретінде Сәкен ағаны мен шақырып, оқушылармен кездесіп, өзінің картинасы жөнінде, өзінің өмір жөнінде суретшілердің жаңа суретшінің соның өмір баяны мен өз аузына жаңа суреттерінің мән мағынасын түсіндіру үшін сол оқушылармен кездесу болды. Сол кезде ол кісінің
қалай түрген тұрған тұрысы, жаңа актер, продюсер дейді, немесе жаңа суретші дейді, ол жай адамдарға қарағанда ерекшелен жүретін еді. Өзінің жаңағы жүрісімен, кейім кейісімен, таққан галстугы, кейген кейімі, өзгеше қолына таспиігін ұстап келгенде, кәдімгі көрнекі, сөйлеген сөздері жаңағы космоспен байланысты, философиялық тұрғыда өте бір суреттің өзін жаңа суреттегенде сол қиял ғажайыпқа кіріп кететін едің. Негесең сондай қиялмен алдағы уақыт мезгілдерді белгілеп, осы сурет арқылы өзінің алдыда жақсы болатын сол меңгеріп, сосын космоспен екі ортадағы байланысты айтып отыратын еді. Сонымен қатар сол ашылған мектепке өзінің баласы Тұрарбек те келіп, сол сурет бағытына оқытуға берді ол кісі. Ал сол кісі сол кезде көре қалдық, ол кісінің әрбір картинаға берген мағыналы сөздері, қарап отырсаң, бір-біріне ұқсамайтын, басқа суретшілерге ұқсамайтын өзіндік ерекшелігі бар еді. Ал сондықтан енді 2005 жылдан бастап мен Сәкен Құмаров атындағы көркем сурет мектебін басқаруға келдім. Сол кезде бізге мектепке аты берілген. Өнер тарихы деген біздерде пән өтеді, соған Сәкен Құмаровтың өмірбаянын кіргізіп, суреттерімен таныстырып, оқушыларымызды осы өзіміздің жергілікті суретшілермен мәлімет беріп отырдық. Енді биылғы Сәкен ағаның 85 жылдық мерейтойына байланысты біздер осының алдында көрме өткіздік. Өзіміздің оқушыларымен 40 шақты оқушыларымыз суреттерін салып, Сәкен ағаның өмірбаянымен танысып, былай біледі, сол бағытта, авангард бағытта сурет салып, сол көрме өткізіп, біздің жеңімпаздарымыз қазіргі таңда бар. Енді алдағы уақытта да біздер сол үлкен көрмелерге қатыстырғымыз келеді. Әрбір оқушы өзінің салған суретінің мән-мағынасын айтып, қай тұрғыда, қандай болашақ жайында осы сурет арқылы соларды баяндайды. Қазір мына 4 суретіміз бар. Оқушыларымыз осылардың әрқайсысын өз біле білгенше айтып береді. Мысалға, Сәкеннің болашақ жұлдыз, Сәкен жұлдыздары деген суреттер бар ішінде. Немесе Сәкеннің балалық шағы деген, Сәкеннің өткен өмірі деген бағыттарда мысалға суреттеп берді. Авторшылық бағытта салған. Сондықтан Сәкен ағамызды біздер қастерлейміз, сол бағытта дәрістейміз. Сәкен ағаның осы өткен өмірін, алдағы болашағын, ол өзі айтқанда жаңа мен өзім өмірден өтсем де менің жаңа жұмыстарым алдағы уақытта өміршең деп сол айтқан. Соған біз мақтанамыз, қуанамыз. Осы Сәкеннің атындағы мектепте жұмыс жасағандарына, оқығандарына да бәрі осы Сәкен ағаның 85 жылдығына жақсы мерейтойына қатысып, осындай міне туындылар шығарды қазіргі таңда. Жалпы асыл мұраны насихаттап жүргенімізге қуаныштымыз дейсіз ғой. Өте қуаныштымын. Соның өзінде аты берілгенде біздер балаларымыздың өте қуанышты сондай. Жақсы. Өте керемет. Енді Жамбыл Нұртасұлы, жалпы осы Сәкен Құмаровтың шығармашылығы жөнінде, ерекше туындылары жөнінде көптеген тың ақпараттар айтылып жатыр ғой. Енді өзіңіз сіз туысы ретінде, көзің көрген жан ретінде айтып кетсеңіз, қандай адам болды өмірде Сәкен аға? Мен Сәкен ағамды, ол кісі 20 жаста, мен 10 жаста болғанда ең бірінші көрдім. Неге Жалпақталға келгенде. Сол уақыттан бастап, сол кездескенде мен Сәкен ағам өзіме қатты ұнады. Ол да сол бүкіл дінділердің ішінен мені білмеймін, ерекше өзіне іш тартты, ұнатты. Содан кейін өсе келе біздер сол қарым қатынасымыз үзілген жоқ. Ақыры мына Оралға көшіп келгеннен кейін мен Оралға келгенде әр уақытта осы Сәкен ағамның үйіне түсетін едім. Сол Сәкен ағам бана айтып жатсыз ғой, өте манағы белгілі талантты деп. Енді мен өзімнің ана үрім бұтағымды айтатын болсам, мүмкін сіздер білетін боларсыз, бірақ мына көрермендер білмейді ғой. Соларға не белгілі болсын деп айта кетейін, біздің ол кісіге 5-ші ата болады.
Қарақалпақтың атақты бие болды, маман деген сол маманның ұрпағымыз. Соған қарағанда, егер маман бір елді басқарған болса, соның сол таланты мүмкін сол бірнесі Сәкен ағамызға дарыған болар деп есептеймін. Өйткені бүкіл осы Сағырбаевтар ұрпағының ішіндегі ең осы белгісі, әлемге белгілі болған осы Сәкен ағамыз. Енді тағы да бір Сәкен ағамыз, мен бөледе айттым ғой, үйіне түсіп бірінші сол 60-70-тің, қазір енді есімде жоқ, ол мынандай суреттерді салған жоқ. Сосын бір күні өзінің бір қызын, сосын екінші қызының суретін салды. Содан кейін бір кішкентай мынандай неге ана осы манерде суреттерін салды. Сосын бана неге оқуға барғанда Алма Москваға ақша бітіп қала ма, сол қаражат, сол бір картинін сатып жіберген. Бана айтып жатсыз ғой, бір бұрышына Сәкен деп жазып қояды деп, сол арабша жоғарыдан төмен қарай Сәкен деп жазып қоятын. Сол анда барғанда ана картинаны бүкіл енді әлемдегі суретшілер, бұл қандай суретші біз білмейтін деп іздегенде, ақырындай араб елдерінен аралап келіп біз тапты ғой. Содан бері Сәкен ағамыз әлемге аян болып шықты. Енді ана Жамалат жақсы айтып жатыр, өзінің қалай ұстайтынын бәрін бүкіл адамдардың ішінде ол ерекше. Киінуі де, өзін өзі ұстауы да, сөйлеуі де. Мына интеллект дейді ғой адамда, сол интеллектісі көзге көрініп тұрады ғой. Иә, көрініп тұрады. Мына өзімізде мысалы бір саты жоғары сияқты көрініп тұрады. Мысы басып тұрады, иә? Иә, мысы дейді интеллект. Бірақ енді сол өмірде қарапайым өзара біздің жақын туманның арасында адамгершілігі жақсы, көмектесуге, ағайын томаға, жалпы адамға көмектесуге сондай өзі бейім болды, көңілі өте кең болды. Енді сол осы Сәкен ағамызды өзіміз өзі қартайып оның жасынан жақын жүргенмен әлі де сол аға тұтам, сосын жерде оны әлі де дүниеде бар сияқты көрем. Өзімді әлі оған қарағанда жап жасты есептеймін. Жақсы. Енді айтып жатырмыз ғой, жалпы Сәкен ағаның суреттері, туындылары өте ерекше. Сонымен қатар ол өзінің суреттерінде құмды пайдаланған екен. Өзінің айтуынша, жалпы құмда біздің тарихымыздың іздері, белгілері жатыр деп айтып кеткен. Жаңа тағы айттық, өзінің суретті аяқтаған күнін арабша жазып кеткен. Арабша күнін арабша жазып кеткен екен. Сонымен қатар, жалпы Сәкен ағаның туындылары тағы несімен ерекшеленеді? Осы жөнінде айтып кетсеңіздер. Ол туындылар ерекшелігінің себебі ол мына бояуды дейді. Бояуды мысалы басқа суреттердің бояуына қарағанда бояуды өзі шығаратын болған ерекше. Бояуды бояуға қосып түрлі бағытын шығарады, ойлап шығарады. Сонымен бірге ол енді естеліктен де айтады дейді, мына рамка дейді ғой бізде деген мысалы сыртындағы, бұны өзі істеткен. Сосын рамканы бірге ана простой рамка, андай әшекей керек емес деп айтады дейді. Өзі осымен істеймін, және басқа рамканы салмаңдар, басқа рамка салсаңдар тұрмайды деп болған. Өйткені ол осы түсімен бірге мына рамка ерекшеленбеу керек, өйткені суретпен бірге бірдей болып кету керек. Егер рамка ерекшеленсе, онда бірінші адамның көзі неге түседі? Әшекейге түседі ғой рамкаге. Сондықтан мына суретке назар аудармай қалады. Сондықтан суретпен бірдей болып кетсе, бірінші суретпен бірге бірдей қылып жіберетін болған. Мына қарасаңыздар, ана суретте мысалы рамкасымен бірдей сурет, мына да бояуы сондай бірдей өзінің қасиеттерінде. Енді басқа нелерді қарасаңдар, ондай жоқ қой. Ондай мысалы әрбір әшекейге салады, неге қояды, мысалы қарасаңдар, ана суреттерде ондай қойылмаған. А бұл кісінің ерекшелігі солай болған өзі айтуы. Енді жалпы көрмеде 30-дың үстінде суреттер сақталған деп жатырсыз ғой. Енді сол суреттердің ішінде сізге жаныңызға жақын қай суретті ерекше атар едіңіз? Атағанда енді көбіне деген мына Украина елінде жазған ғой, мына емдік қасиеті бар суреті бар. Иә, емдік қасиеті бар. Оны енді кейбіреуі сенер сенбес, кей адамдар мысалы ол сурет арқылы қалай емдейді дейді. Ол енді Украина елінде ол деген сеанс беріп кәдімгі деген адам емдеген ғой өзі. Ол сурет арқылы, өзі арқылы былай ғана деген емдеп адамдар, мына кезінде 90 мен 2000 арасында
Кашпировский деген болды, мына экстрасенсор. Он ем дейтін. Сол бағытында бұл кісілерде арқа болған қасиеті өзінің. Енді естеліктерінде көбін айтады, сол Украина еліндегі біз оны ойдан шығарған жоқпыз. Сол жазып кеткендері бар. Бұл кісіні көбіне украиндықтар зерттеген, ғалымдар зерттегенде бұл кісі айтқан, негізі бұл кісі өзінен ерте туған деп, 100 жыл бұрын, 50 жыл бұрын. Бұл елден кейін туу керек еді деп, қазіргі уақытта. Бұл деген ерте туған. Сондықтан оның көп бағаланбаған басында. Көп бағаланбаған басында. Өйткені оның суреттері қазір қол жетімді ме ертең 50 жылдан кейін оның суреттері бағаланады. Енді қазірге келіп тұр 50 жыл. Мысалы қазір ертең 50-100 жылда оның суреттері бағаланып аса жоғары дәрежеге ие болады деген. Өзі айтып кеткен ғой суреттеріне. Өмірі менсіз жалғасасын деп ол сол картиналарын айтқан. Сонымен бірге анда бізде ерекше деп атауға да болады. Әрбір суретті ол деген өзі салар кезде дейді. Суретті естеліктерінде бар. Мен не сурет саларын білмеймін дейді өзім. Өзім Мальберттің қасына отырып, суретті сала бастағанда арқамда қолымды біреу ұстап жүргізетін сияқты арқамда артында деген кісінің демалып тұрғанын сеземін дейді. Өзінің естеліктерінде ол деген енді аруақ бар деген кісі ол, мысалы деген қасиетті кісі. Ол кейбір даже айтулары бойынша естеліктерінде де өзінің енді жұбайы көп жылдар қасында болды ғой, енді музейді басқарды. Сол кісінің айтуы бойынша да ана суретіне ат бермейді дейді. Мысалы мынандай сурет салып жатырмын деп. Ол бәйен бір жылдан кейін, кейде бір жарты жылдан кейін барып ана суреттің, сосын кім қалай түсінеді. Ол көбіне неге сүйенген дейсіз бе? Көбіне ол Абай мен Шәкәрімді көп оқыған. Абай мен Шәкәрім философиялық. Мына деген философия деген үлкен жоғары ұғым ғой, оны түсіну қиын. Оған соны көп оқып, сол арқылы ол деген сол екеуін пір тұтқан. Сол арқылы ол деген мақала жазған. Шәкәрімге арналған үлкен картинасы бар, иә? Иә, Шәкәрімге арналған үлкен картинасы бар. Сол Шәкәрім деген кезінде айтқан ғой, бүкіл діннің түбі бір деген. Мағына берген. Ол кезде енді Шәкәрім бар кезде адамдарды кішкене енді сауатсыздау болды ма, ол кезде санбайды, бүкіл діннің түбі бір. Сол суретін салып, Шәкәрімнің суретін салып, 92-ші жылы ма екен, Алматыда өткен конференцияда дәлелдеген Шәкәрім сол кезде айтқан, бүкіл діннің түбі бір. Ол енді қазір әлемде үш дін бар ғой жоғары, енді ұсақ діндер көп қой. Мысалы ислам, будда және христиан діні. Бәрі дін бөлек болған бері жаратушы біреу. Сол бағытында ол баяндаған, көрсеткен соны, концепциясын дәлелдеген ғой баяғанда. Олардың ұғымына, философиясына көп неткен. Зерттеу өзі деген, өзі дегенді былай алғанда тарихшы деуге де болады. Бүкіл мына ғұндардан, сақтардан, мына суретті қарап отырсаңыз картинаны, бұнда тасқа айналған естелік дейді. Бұнда қарасаңдар, адам менде бұрыннан біздің ғұн сақтардан бастап, мысалы неге тасқа қашалып жазылады ғой, мысалы күлтегін жазуынан бастап, мысалы тасқа қашалып, мысалы естелік жазылады, болғаны осындай кісі болған. Ол әркімге дейін бар. Мына жерде қарасаңыздар, сіз деген мен сондайды көріпсіз да. Екінші жағынан ол кісі айтып кетті ғой, ол кісі негізі дүниеге егіз келген, сосын оларды деген анасы қайтыс болғаннан кейін, өлгеннен кейін, қайтыс болғаннан кейін оларды бөлген. Үлкен ана балам деген қазіргі ғұлама енді Сәкен ағаны деген үлкен ағасы асырап алды. Қыз бала деген нағашыларын да тәрбиеленді. Мына жерде қарасаң айналып келгенде өзіне теңейді. Қарасаңыз мына жерде ұл мен қыз сияқты да қарап тұрсаңыз. Қарындасын жібергісі келмейді. Көріп тұрсыз ба? Байқап тұрсыз. Күнде жоғарыдан қалай қарап тұр, мысалы жабырқай қарап тұр. Өйткені мына жерде адам түсінігі, сіз мысалы басқаша түсінуіңіз мүмкін. Мына жерде қарасаңыздар, екеуін бөлгенді жақтырмай тұр. Қыз бала анасына барғысы келеді, анасының бүкіл арманы не болып кеткен? Тасқа айналып кеткен. Мына естелік. Ол анасының рухы мына жерде қарасаңыз ұшып жатқанын көрсетеді міне. Мына жерде енді бізден қарасаңдар, мына жерде пештер ғой, мысалы оларды қолдап тұрған, не тұрған, соның бәрін осы сурет арқылы баянып берген. Енді екінші жағындағы сурет тұрсаңыз, бұл деген қол жетпес арман деген. Бұған мысалы қалай түсінуге болады? Біздің түсінігіміз бойынша бұған деген қарасаңыздар, кішкентай қыз бала жоғарылап жоғарылап үлкен қыз балаға айналады. Адам мына балалық шақта көп армандайды ғой. Менің қызым мысалы ертең өскенде доғдыр болсын деп, ертең өскенде тағы да мысалы деген басқа балам мысалы деген космонавт бола ма, инженер бола ма. Бірақ та өсе келе көне мына жерде
біздің айтымыз бойынша мамандық таңдаудан шатыспау керек. Адам деген кейде болады ғой мысалы, қазір уақытта бар мысалы. Тестін тапсырып болғаннан кейін біздердің ғадетіміз ата-ананың соның ішінде. Ең қай жерде несі аз, со жерге тапсыруға ыңғайланамыз баланы. Әйтеу грантқа түсті ме, түсті. Ол бала жақсы көріп тұр ма, ол мамандықты көрмей тұр ма, оған қарамаймыз ата-ананың несі. Ал бізде бала қарауымыз керек. Ақшамен оқытсаң да сен болашақ соның жұмысы ғой, соның өмірі. Сондықтан балаға қара деген бағытын білдіреді. Мына жерде сол орындалмаған арманды алтын балық арқылы орындап тұр ғой. Адам енді қиялдауға болады ғой, армандауға. Көрдіңіз бе, анау алтын балық. Алтын балық ертегі де бар ғой. Оқығанда бүкіл бір армандарды орындайтын. Сол арқылы баяндап мамандық таңдаудан шатыспау керек деген мағынаны білдіреді. Бұл енді ерекше туындылар түсіну үшін шындығында адамда бір түйсік болу керек сияқты. Түйсік болу керек. Кез келген адам түсіне бермейді. Жаңа өзіңіз де айтып жатырсыз ғой, туындыларында бір емдік қасиеті бар жөнінде деп айтылады деп. Бір шетелдік көрмеде бір әйел былай деп айтқан екен, сіздің картиналарыңыздан адамға биоэнергия береді. Сіздің суреттеріңізден мен жанымды емдедім деп өзіне келіп, қасына келіп айтқан екен. Естеліктерінде солай жазылған. Сонымен қатар енді жаңағы мектепте, осы Сәкен Құмаров атындағы мектепте де осындай тың суреттерін, философиялық ойдағы суреттерді түсіндіретін түсіндірме жұмыстары да жүргізіліп тұратын шығар, иә? Біздерде мына музейге барып тұрамыз, мына Жанболат Жүсіпұлы. Үлкен байланыстасыз. Иә, қазір жағдайда осы мына бірлесіп жаңа кеше көрме өткізгенде де ең бірінші осы музейдің қызметкері дейді, мына Жанболат Жүсіпұлын шақырып алып, сол ата жайында өмірбаянын айтып, осында 85 жылдығы деп көрмеге жас бастарда бірге болдық. Содан кейін кеше бір күні, ақпанның бір күні соны қорытындылап марапаттауға тағы да бұл кісі келді. Сол кезде де біз өзімізге музейден алып келіп картиналар қойып, соларды түсіндіріп тұрамыз. Әр келген сайын әрбір картинадан түсінік алып отырады. Сонымен қатар музейге де байланысымыз жақсы. Алдағы уақытта да біздің енді өзі қазір айтып кетер, біздер бірлесіп жұмыс істеп, сол балаларымызбен бірге қаламыздың үлкен 11 ақпан күні орталық көрме залынан көрме ашқымыз келіп отыр. Сонда Сәкен атаның жұмыстарымен, балалардың жұмыстарымен сол кезде де тағы да насихаттаймыз. Алда да көптеген жоспарларымыз бар. Жақсы, енді Сәкен ағамыздың қарындасы Әлия Ғұмарова есімді жан өзінің естелігінде айтқан екен. Жалпы ағамыз түн демей, күн демей, күй талғамай сурет салатын деп. Түнгі сағат 3-4-те тұрсаң да өзінің бөлмесінің жарығы қосылып тұрады деп айтқан. Және сұрасаң, ұйықтамайсыз ба деген сұраққа былай жауап береді екен. Мені Тәңірден маған бір бұйрық келді, мен соны орындауым керек деп солай жауап береді екен. Сонымен қатар өзінің естеліктерінде айтады Әлия апамыз, жалпы бір бөлмесі толған кітап болатын, және сол Абай, Шәкәрім, сонымен қатар әлемдік классиктарының да кітаптары болады деп. Жалпы енді өзіңізді айтып кетсеңіз, Жамбыл Нұртасұлы, тағы қандай бір ерекше естеліктер бар санаңызда жаңғырып тұрған? Осы жөнінде айтсаңыз. Сәкен ағамыз туралы ерекшеліктерді айта берсек, бәрі көп қой. Мына кітапханасы бар деп атсыз. Шынымен де мына залда бір қабырғаның бәрін түгелін соған стеллаж қойып, сол жерде кітаптары болды, бар. Сонда мен қараймын, ол тек қана әлгі тек кітаптар жинап бермес, именно ана бір мағыналы, бір бағыттағы сондай кітаптар. Мысалы, философиядан, неден, өнерден, суреттен, тағы сондай кітаптар көп болды. Сонымен келгенде оның ең бірші кітапханасына барып, бір кітапты алып оқып жататын едім сол. Енді басқа ерекше бана Ғалияның айтқаны дұрыс, оны мен үйде жүргенде мына сурет салғанда әлгі бір алып тұрып сала бермейді. Былай өтеді қасынан, былай өтеді қарап, соны бір уақытта келеді де кисін алады да барып бір жерін құрттай бояйды, былайды да қояды да тағы қарап солай сөйтіп. Әлгі бүйтіп салып бірін бітіріп тастамайды. Бір сурет тұрды, біраз уақыт салады сол. Ал енді былай өмірде қарапайым өзіміз сияқты адам ғой енді. Қарапайым өмір сүрді. Отбасында осы біздер бәріміз сыйлаймыз үлкен деп. Енді оның әкесі біздер тәте дейміз, Нәжімеден Сәкен ағаның суретін қарап
Ту, зет, ну, деген. Бұжықшыға бірдем әдеп сөйлейтін еді ол кісі. Олар коммунистер нәрігіне бұл. Ескіметінде иә, асам ағалан бақ. Мысал, біздерді әлі түсіне бірмейміз бұл картин. Оған тек банағдай өзің ішкі дүниесі анаған сәйкес келетін адамдар ғана түсінеді. Бізде кез келген адамын түсіне бірмейді ғой. Сол несі, жан дүниесі ерекше банағдай жақсы біткен дарын болып тұр ғой енді. Сол жағынан есте қалды бізде. Мы қарапайым ағамыз болғасын, ағам тұрады. Айта берсең де көп. Бірақ оның бәрін енді дізіп айта берген. Жақсы-жақсы елдерінен мына айтып отыр, жақсы айтып отыр жан болады. Жақсы енді сан қырлы өнері бар тұлға, жалпы театр сахнасында еңбек етті. Сонымен қатар Орал телестудиясының алғашқы жылдары бірнеше жыл бас режиссер қызметін атқарды ғой. Енді телевидение, театр саласына қосқан үлесі жөнінде де өзіңіз айта кетсеңіз. Театр, ол театрға өзінің үлесін қосу, енді біздер мына өзіме көбірек жұмыс жасаған, өйткені театрда істеп жүрген кезде, Островский театр, сонымен бірге ол мына сол кездерде қарасаңыздар, қалада тек қана жалғыз қазақ мектебі болды. Қазақ мектебі. Сол қазақ мектебінде мына пансион ғой, кәдімгі 11-ші мектеп. Сол кезде қарасаңыздар, содан қазақ балдарынан ана телестудияға, сосын мынау театрға шығаруға спектакльдер көбіне деген мынау қойылымдар әзірлеген. Қазақ балдарынан қазақша шығаруға. Соған көп көңіл бөлген. Сол кездегі айтатын, сол кезде мына пансионда оқыған оқушылар қазір үлкен ғой, үлкен болып кетті ғой. Соның бәрі кезінде Сәкенаға келіп бізге деген қазақша айтатын спектакль керек бізге. Соған қойылымдар әзірлеу керек деп көптеген жұмыстар жасаған сол кезде. Ине телестудияда айтып кетті ғой, мына телестудияда мында ең бірінші сол кезде айтулары бойынша былайғанда ең бірінші режиссер болмаған сияқты лайықты. Осы кісі ең бірінші бастап телестудияда бірінші режиссер болған деп есептеледі сол кезде. Енді айтып берсек, бұның жұмыстары көп, сондықтан енді осы жыл бізге Сәкенағайдың жылы болып есептеледі. Енді алдағы уақытта мына айтып кетіп отырмыз ғой, ертең 11-ші ақпанда қалалық көрме залында Сәкен Құмаровтың сосын мына туындыларын, сонымен бірге Сәкен Құмаров мектебінің балдарының, оқытушыларының туындыларын бір қоямыз ба деген ұсыныс бар. Сол өткізейін деп отырмыз үлкен көлемде. Алдағы уақытта енді бұл Сәкен ағайдың сол туындыларын шетелдегі айтып кеттік қой. Шетелде мысалы 500-ге жақын, 500-дің үстінде даже көптеген картиналар шетелде. Сол картиналарын біздер қайтармаған менде соларды қай жерде екенін бәрін біліп алып, соның деген біз үлкен альбом жасағанымыз керек өзіміз деген. Өйткені ол Сәкен Омаровтың туындылары ғой. Өйткені білсін, мысалы, қай жерде оларға да қызықты, мысалы, үйінде тұрған картинаның қай елдің, қай мемлекеттің, қай жердің, мысалы, кімнің суреті деген. Сол олармен менде қарым-қатынас жасауға біздер болашақта солай ұсыныс жасап отырмыз. Сонымен бірге біздер енді музейіміз енді музей үйі ғой, енді екі бөлмеден тұрады. Музейімізді үлкейткіміз келеді, алдына қосымша несі алып, өйткені көрме залын сол үшіне деген, сонымен бірге тағы да бір көрме үйірмесін жасауға, мысалы деген балдардан кішкене жандандырып, тек қана ол Сәкен Құмаров музейі болғасын жерде, сурет музейі, онда басқа да біздер суретшілердің, жас суретшілердің шығармашылықтарын біздер көрсетуге әзірміз, соларды әзірлеуге. Өйткені олар біздің болашағымыз. Болашақта Сәкен Құмаров әлі ашылмаған кісі ғой, тереңдей ашылмаған кісі. Ертең ол ашылған кезде үлкен көлемде, мысалы, Сәкен Құмаров бүкіл ел білу керек, бүкіл балашаға білу керек. Сондықтан енді мектеп программасына да енгізу деген біздің неміз бар. Жоспарларымыз бар ғой. Иә, дұрыс айтасыз. Енді бұндай белгілі тұлғаға енді кітап та шығарылып жатыр, көптеген сурет көрмелері бар. Сонымен қатар Сәкенмен қоштасу деген бір әдемі ән бар екен. Сөзін жазған Ұлтай Сариева. Дұрыс, иә. Әні Баян Қабиеваныкі. Енді қазір сол әнді бір тыңдап алсақ, ортаға облыстық филармония қызметкері әнші Наргиза Сүлейменованы шақырайық, Сәкенмен қоштасу әні. Қабыл алыңыздар. Thank you.
шексіз болғаным тәңірден бе. Түсініксіз әлемге жаның кенде. Дара болып туғаным зор қасірет. Жұмбақ арыш болмасым жаным сенде. Гүл әлемнің қайғысы түсінбеуме. Бүк әлемдік жаралған мүсін кеуде. Күйіп кеттім гүл. Жұмбақ арыш болмасын жаным сенде. Құм бетінде сәулесі алып көкті. Қызыл құмның құрсағын жарып жетті. Тұғыр бердің өлмейтін қуанбадым. Жер астында тол дене су алғаным. Түсінбеді мен ешкім жылап кетті. Қара жердің қойнына жұбанамын. Ағып түстің қайтадан ағам көкке. Болашақтың қауымын надан етпе. Бүгін күлген қазағым ертең жылап. Табынарсың кеткенде бағым көкке. Жоқтау айтсын аққу жар құлап көптен. Жер жүзілік қасырет жылап кеткен. Жалғыз ұлдың ханында өнер қалды. Өнер қалды ар жағы. Рахнетке жалғыз ұлдың қанында өнер қалды. Өнер қалды ар жағы. Кермет, сізге көп-көп рахмет. Енді шындығында сағынышқа толы өте бір әсерлі ән екен. Әнді де айтып жатыр ғой, түсінбейді жанымды деп жалпы өзінің көзі тірісінде Сәкен ағамызды көбі суреттерін, туындыларын түсінбей жатты. Жалпы өзі туындыларын 1950 жылдың ортасынан бастап сала бастаса да, ең алғашқы сурет көрмесін өзінің жеке 1990 жылы біздің елімізде емес Киев қаласында берген екен. Жалпы кеңес кезінде советтік цензурадан өтпей өзінің суреттері түсінбей жатыр. Тек қана кеңес одағы күйрегеннен ғана үлкен бір абыройға ие бола бастады.
жалпы қазіргі таңда осы Сәкен ағамыздың туындылары қалай бағаланып жатыр деп ойлайсыздар? Қандай баға берер едіңіздер? Осы сұрақпен бүгінгі біз сұхбатты қорытындыласақ. Енді суретші ретінде айтқанда, суретшілердің өздері жаңағы табиғат салатын, немесе жаңағы портреттер салатын адамның бейнелерін сондай түрлері көп бөлінеді ғой. Соның ішінде де Сәкен ағаның басқа суреттерді қарасаңыздар, ол өзінің нақты мысалы адам бейнесін бейнелесе, кім екенін көрініп тұрады. Жаңа профессия болсын, немесе жаңағы тайға таңба басқандай атауымен де анық. Иә, атауымен де мысалға екенін қарайды да, мысалы адамдар соның әдемі екеніне тамсанады. Суретпен беріліп тұрғанына мысалы. Қаланында немесе табиғатында тамсанасың мысалға. Жақсы табиғат мезгілдерін береді, керемет етіп салғандарын бәрін кәдімгі фотодағыза сияқты етіп, немесе табиғаттың көркінде келіп тұрғанда сияқты етіп бағалайсыз. Ал енді Сәкен ағаның суретіне келгенде жаңа шыны керек жай адамдар көбіне түсінбей жатады. Иә, бұл философиялық тұрғыда. Авангард дейді, авангардист. Бұны жаңағы қосалқы түсіндіру арқылы түсінеді. Немесе түсінігі барлар әр адам әртүрлі түсініп бір ойға келеді. Сондықтан бұл кісі ойдың дамуын, қиялмен ары қарай етіп отырады. Бұл белгілі бір нәрседе тұрып қалмайды. Ойлаған сайын ары қарай қиял жалғастыра беретін сурет. Жаңа емдік қасиеті дейді. Егер де жаңа үшін беріліп, сол тақырыбына байланысты қарап отырсаңыздар, бұл бір әңгіменің ары қарай жалғасы бар нәрсе сияқты. Картиналардың әрқайсысын дұрыстап түсініп қарасаңыздар, түстік шешім. Жаңағы жай ғана түспен сол кісінің адамның қандай әсерде болып келсін жайлап басады. Басқа суретін қарасаңыз, ол да түстік шешімнің өзі тақырып бойынша келгенде философиялық тұрғыда. Жаңа әркім жаңа ғарышпен болсын, әлеммен болсын солай байланыстырып келеді. Сондықтан сонда ерекшелігі сол, ол әлде де бітіп қалмайды, жаңа зерттеледі деп отыр ғой. Сондай ары қарай жұмыстанатын жұмыстар. Өте жақсы. Енді құрметті көрермендер, алтын уақыттарыңызды бөліп бүгінгі студияға келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Еңбектеріңіздің жемісін көріңіздер. Өмірім менсіз жалғасасың. Мен асықпаймын, сен асығасың. Тіпті менен алыстап әлдебір майдан ашып алсасың, жұлысасың. Мен саған ілесе алмаймын. Сен салтанат құрметке ие боласың. Менің қолым жетпеген дәулет пен атаққа сен ие боласың деп ерекше дарын иесі келешек ұрпаққа үлкен үміт арқылады. Біртуар суретші, сан қырлы талант Сәкен Ғұмаровтың шығармашылығын баға жетпес мұрасын насихаттау бізге жүктелген үлкен парыз деп есептейміз. Құрметті көрермен, жан тәніміз қуатты, әр күніміз шуақты болсын. Келесі кездескенше аман есен болыңыздар.